Ассалаумағалейкум, Құнан арнаның оқырмандары! Бүгін ақпан айының 15 күні, 2026 жыл. Қызылорда қаласындағы Ақтөре базарындағы үй жануарларының бағаларымен танысасыздар. Достар, міндетті түрде видеоның астына лайк басып, арнаға тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп отырыңыздар, жаңа шығарылымдарды жіберіп алмас үшін. Және де осы видеоны достарыңызбен, таныстарыңызбен бөлісіп отырыңыздар. Ал көруді бастайық. Мінекей, достар, мына енді окорочка тауықтар, нелер ғой енді, еттері бұлар. Бройлер. Дәу, мына Қанша 5000 деп теңгелік жатсыз? бройлер. 5000? Иә, 5000 теңге. Мынау 4000 теңгелік бройлер. Мынау екі жарымдық бройлер. Мынау цыплят табака деген мынау. Дайын. Мынау да сол. Мынау асатындар мынау. 2,5, 3000-нан мынау. Мынау да сол. Мынау асқазан мынау. Асқазан мынау 500 теңгеден біреу. Мынау да бройлер, 3000 теңгелік бройлер. Жұмыртқа бар, қолдың жұмыртқасы 100 теңгелік. 100 теңгеден екен. 707 578 84 78. Звондай беріңдер болса. Путиндердің бағып барсаң, зорлайын деп тұр ғой, әдештерін. Қандай тұқымды тауық деді бұл? Брама ма? Көрсеңізші. Бағалары 10 000 теңгеден. Оң жақта тұрған ба? Оның өзін тараздан. Ал мына тауықтарыңыз қанша жатыр, апай? Төрт, а, қораздар екен ғой бірыңғай, иә, сізде мына жерде. 4000 теңгеден екен мына қораздардың бәрі. Счастье в дом. Әкенің тауықтардың бәрі 3000. Достар, мына қораз 10 000 айтулы бағасы. Бұл енді неше айлық екен мына қоразың? Жасына шықпаған, ертең апрельде толады. А, жасқа толмаған дейді. Өзі Бар ғой просто. алмай алады екен енді. Енді келгесін көрейік. Қана. Қаяқтан келген дейсіз? Мынау овчарка дей ма? Иә, Таза, таза овчарка ма? Таза, таза. Таза дейді. Европа. Европейский дейді. Бұл енді неше айлық? Мынау ма, бір бұл 40 күн болды қазір. 40 күн болды дейді. Еркек екен мынау. Мынада ит шығарады қазір. Енді енді келеді ғой виді. Жаймен жаймен. 2 айдан аса виді келеді. Полиция салып қойған. Ал аға, мына телефон номерді айтып жібересіз ба? 747 550 56 74. Ей, шық былай, ей, құлағыңдай қалқан құлақ. Мына қораздарыңыз қанша болып отыр, аға? 5,5 деп жатырмын. 5,5 мың теңгеден екен. Неше айлық бұлар? 9 айлық. 9 айлық қораздар 5,5 мың теңгеден сатып жатыр екен. Достар, пікірлеріңізді комментарийға жаза кетіңіздер. Жазып, жазып. Саған ақша 5,5 мыңға тұра ма, тұрмай ма? Мына достар, мына Балықтардың килограмм 1000 теңгеден екен. Мына шортан анау. Қайсысын салайын сізге? Сазан. Dünyası қандай? Астынан таймас, үстінен видео. Мынау еркек 100 мың теңге. Мынау мен мынау ұрғашы 70 мың теңгеден. Қалекеңнің үйінде күшік ұқсайды екен, ә? Я осы беріп подарок еттім ғой. Бұлар енді қазір Үй аласың. 2 айлық Дәл па? осындай ма ол да? 50 күн. 50 күндік күшіктер екен. Біреуін бердім ғой. Азиат дейсің ғой, а? Нешеу еркек? Бір еркек. Телефон номер айтып жіберші. 776 919 0044. Сол сол Қалдонкеңнің үйінде пары ғой. Мынау да әдемі. Мынау да әдемі. Көріңіз. Қанша деп жатсың? Көріңіз міне. Қанатын көріңіз. Міне. Кенеледі екен мынау. Қанаты жылтырап тұрады ғой. Жоқ, жоқ, жоқ. 4,5 болады керек, болды. Мына бұлар жер 4,5 мың теңгеден екен. А мына қораздарыңыз қанша, апай? 3,5 мың теңгеден, достар. Мына күшікті қараңыздар. Қанша мынау күшік? 2 мың теңге дейді. Мына ойнайды өзі. Мына 10 мың теңге деп тұр. А индоутка қанша болып отыр, аға? Индоутка 4. Сисаркілер 5 мың, индоутка 4 мың теңгеден. Мыналар 17 мың теңгеден ғой. Қай бір күні базарда түсіріп едім ғой. Бірыңғай мекендер. Мына екеуі 40 мың теңгеден деп тұрсың ғой, иә? Мынау 40, мынау 40, иә? Мынау 134 мың теңге тұрады. 134 мың теңге тұрады дейді. Аха. Мынау 60 тұрады. 40-қа беріп тұрмын ғой, новый висит. 40-қа сатам. Енді жаңа велик екен, сәл пәл қолданған ғой. Бірақ енді көрініп тұр. Бүкіл құралдары жаңағы жаңа екен. Мінекей, достар. Қазір егесінің телефон номерін сұрап көрейік өзінен. Телефон айтып жібересің ба? 705 261 69 83. Бер. Міне, достар, осы мынау мен мынау 40 мың теңгеден. Ана қайда қайда? Қанша? 15 ба? Басына қояған, иә? 15. 15 мың теңге, достар, мынау. Екеуі де мекен дейді. Мынау породный. Мынау ма? Достар, мына міндетті түрде осы видеоны лайктарыңызбен қолдап отырыңыздар. О, мінекей. Мына қораздарды қарасаңыз, енді бөлек екен мына қораздар. Мыналар қанша деп жатсың, інім? Мынау 4 мың, иә? Мынауың қанша? Бұл да 4 мың ба? Мекендер қанша? Мекендер. Мекендер 4,5 мың теңгеден екен. Яғни жұмыртқа туып тұр ғой, иә? Жұмыртқа туып тұр дейді. Жас тауықтар. А мына жақтағылар қанша? Ох, ой, ұшып кетті анау. Бұлар да 4,5 мыңнан ба? 5 мың болды. Қай жақта жүрсің? Бізде бар өзінде. Мынандай, мынандай жоқ. Ал мына күрке тауықтар 15 мың теңге екен басына. Мекен, қораз аралас. Он. 10 мың ба басына? Бірыңғай. А, мына екеуі. Үшеуі бір. А, үшеуі бір. Кочинсы мынау. Бұл енді бағалар қанша деп тұрсың? 10 мың. 10 мың ба? Мынау менің ойымша, мына үшеуі мекен ау деймін, иә, мына үшеуі. Мына екеуі мекен. Мына екеуі мекен ба? Мына екеуі әтеш, иә? Жұмыртқа Жұмыртқа туып тұр, иә. туып тұр ғой әдемілеп. Былтыр көктемде шыққан балапандар ғой. Аха. Былтырғы балапандар дейді, бірақ енді тез не қылады екен, иә? Өседі екен бұлар. Әнеміз асырайды ғой. Айтып жібересің ба телефон? 771 593 28 20. Ал достар, мына тауықтарды сұрап көрейік егесінен. Бұлар енді басына 5 мың сұрап тұрген егесі. Қазақ тауықтар туып тұрған дейді. Майскийлер ғой. Кәрі тауық жоқ. Сіз енді осы салада жүрген кісісіз ғой, иә, бірыңғай, иә? Сатып алды. А, осы бір рет қана ма, әлде үйде бар ма осындай? Бір ақ рет бар ғой үйде. Үнемі сақтаймын ше. Иә, иә, иә. Қызметім бар. Ешім бір ақ рет. Бұны қанша деп тұрсың, мына төбетті? 10 мың деп. 10 мың. Ұрғашы ау деймін, иә? Еркек. Мына қасындағысы қанша деп тұрсыз? Ұрғашы 3 мың. 3 мың теңге дейді. Мынау Иә. Бұл қанша? 10 мың. 10 мың дейді. Бұл? Төбет бәрі ұяласы ғой. Мына біреу. Бұл еркек қой, аға? Еркек. Еркек. Міне, мынау. Бұл қанша? Қанша бұл? Бұл еркек 10 мың. 10 мың Үшеуі теңге. ұяласы. Құлақтары жақында кесілген ау деймін. Иә, жақында кесілген. Ал аға, мына байланыс телефон номерді көрермендерге айта аласыз ба? Айтып жібересіз ба? Не алдым? Телефон номеріңізді. 875 705 65 62. Ауылға, мал шаруашылығына тамаша иттер ғой мынау. Шыққан. Жабайы. Жер қызығы десе жетеулі берді. Достар, мінекей, мына ауыл шаруашылығына осындай кезде сатып алып салып қойсаң малға, әдемі иттер, былайша төбеттер. Мына құлағы жақында кесілген, бағалары 10 мың теңгеден сатып жатыр екен. Мына арзан бағада сатып жатыр екен. Мынау ұрғашы деп тұрсыз, иә? Иә. Мынау еркек, иә? Еркек, мінекей. Құлағы кеше жақында келсе, ол шайнап өздері бір бірімен төбелесіп, қанат жазылатын уақыты болды екен. Бір бірімен төбелесіп, 1,5 ай болған ба, 2 ай болып. Бұлар 2 айлық па сонда? 2 айға енді толады. 2 айға енді толады деп тұр егесінің айтуы бойынша. Енді мінекей, достар, ірі екен енді, үлкен үлкен болып келеді екен ғой мына төбеттер, күшіктер. Достар, мына 3,5 мың теңгеге сатып алып тұр осы тұрғанда. Жас балалар коробкаға салып алып кетейін деп жатыр. Русский спаниельдер 20 мың бағасы. Полтора года, да? А полтора месяца щенкам? Полтора месяца. Телефон скажи. Пускай. 1,5 айлық қой. Блогер. Да, да, да. Погромче скажи. Мына ұрғаш еркек аралас ау деймін, ә? Екеуі бірдей. Екі. Пар ғой, пар екеуі. Біреу еркек, біреу ұрғаш. Интернет отправили, блогер этот пацан. Қанша? Хозяин, Қанша? 20 мың. Мына 20 000 теңгеден, достар, мына. Басына. Аласың ба? Была такая. И забудет. Все. А это возьмет, пойдет. 5000 теңгеге сатып жатыр екен мына басына. Қаншадан болып жатыр мыналар? 4,5-5 мың теңге дейді. Ана иттер абзан алса. Қаншадан? Қанша дедің? Қанша деп жатсың? 4,5-нан аға. 4,5 мың теңгеден екен. Ана инда өткен қанша? Инда өткен 4,5. Ол да инда өткен бағада 4,5 теңге дейді. Мыналар да сондай ғой, иә? Мына жұмыртқа туып тұр екен. Жұмыртқасы тұр екен, мінекей. Бұлар енді неше айлық бұлар? 10 айлықтар ғой. 10 айлықтар ма? Телефон номер айта аласың ба? 705 824 45 12. Достар, мінекей, тамаша, керемет жаңағы мекендер. 10 айлық, жұмыртқа туып тұр деп тұр егесі. Мына жерлерде сондай. Достар, мына бір ретте мына ағаның иттерін түсіріп едім. Бұл қандай тұқымды иттер дедіңіз жаңа? Лайка дейді. Мынау екеуі де ұрғашы ма? Екеуі де ұрғашы, 2,5 ай болды. 2,5 ай, иә, айта беріңіз. 25 мың ғой бағасы. Аха, телефоныңызды айтып жіберіңіз. 8 3 7 618 32 85. Басы Иә. нешеден басталады басы? 8 3 7 Иә. 618 32 85. А, мінекей, достар, мына шешесі мен әкесі екен арада. Мынау Әкесі. Әкесі, анау Шешесі. Шешесі, мінекей, достар. Екеуі де қабан, қырғауыл, борсық, бәріне жұмыс істейді. Иә, универсал екеуі де. Иә. Үйде жақсы қарауылдайды. Енді ұққан алып келдім. Бұлар енді қанша деп жатсыз? Мына күшіктерді қанша деп жатсыз? 10 деп жатырмын. 10 000 теңге. Ұрғашы еркек аралас қой екеуі де. Жоқ, ұстап тұрған еркек, ар Мына жағында еркек, мына ұрғашы дейді. Бұлар неше айлық, аға? Бір айдан асты ғой. Мына күшіктер бір айдан асқан дейді. Ал төбет қой бұлар, иә? Қазақ төбет бәрі. Мынау аралас, мынау төбет. Мынау төбет дейді, мынау аралас. Қандаймен ба, двойняшкамен аралас ау деймін. 10 деп жатыр. Қара ұрғашы, мынау еркек. А, телефоныңызды айтып жіберіңіз, аға. 776 871 60 49. Мінекей, мына ағамыз күшіктері. Иә, сондай нашар болып қалады. Қабын ашты. Жоқ. Сапсың. Одан да бетей болды ғой. Одан да бетей болды. Қайтадан шығара ма? Мен сен Ой.